Малшы сырын білем мен, қасында өскен жасымнан, ел тарихын үйренген ертегіші малшыдан. Малмен жасап бір көрген, жайы мәлім ғасырдан, қиындықты бір көрген, малға жаны ашыған. Бұлтты желді күндерде сақтап боран шашыннан, тас қараңғы түндерде қорғап ұры қасқырдан. Борандармен таласып, жаңбырларға малшынған, етек төстік жем жастық, сөйтіп дәулет асырған. Тізілген таулар бар Жетісудың, ішінде орман тоғай біткен нұрың. Дариядай тулап аққан сол таулардан көресің тамашасын аққан судың. Есепсіз тау суреті көз жетпейтін, жырлауға қазынасы көптің жетпейтін. Өрік, алма, алмұрт, жиде жемістер көп, бір татсаң аузыңнан дәм кетпейтін. Туы тұрса қараған ердің туған жерінде, атын айтпай он адам қалай қисын өлімге. Аман келді батырым, сен тірісің өмірде, алысың мен жақынның күнде сені көруде. Қару жарақ бойында, семсер қылыш белінде, жүрсің жеңіс жолына, басшы болып шеруге, арыстандай долданып, қан майданның төрінде. Қалың қолды бастаған, ойы терең теңізде, ойы биік асқарда, Есем елдің ұраны, есте жоқ жасқанға, батыр қызыл армия халқымыздың қорғаны.